Достар, қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен осындай өте әдемі, дәмді, тәбетті ашатын песочный тестада жасалынған алма пирогын жасайтын боламыз. Мына осындай өте сочный және де дәмді болып шығады. Бір жасасаңыздар, жиі жасайтын боласыздар. Себебі менің өзім бір жасағаннан кейін, осы мен мына 3-4 рет жасап жатырмын. Өте дәмді болады енді, сөзсіз. Шаймен ішкенге өте керемет. Міндетті түрде осы пирогты іздеп тұрасыздар. Егер бір жасап көрсеңіздер, видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен қамырына мағамында ұн, бөлме температурасындағы сары май, қант, қамыр қопсытқыш, 2 жұмыртқа, шым тұз керек болады. Алманың ортасына бізге салмасына осындай су, манная крупа, бөлме температурасындағы сары май және де 4-5 алма. Мен мұнда 4 алма ғана алдым. Мұнда алманың ортасындағы жүрекшелерін алып, осылай тазалап алдым. Енді алманы 4 бұрышты бөлікке турайтын боламыз. Енді алманы осындай шұңғыр ыдысқа салып, газда жаюттап пісіретін боламыз. Ол үшін мұны осыдан да үлкен ыдыс алсаңыздар болады. Менде бар ыдыс осы. Мұны енді осы алманың ортасына жаңағы сары майымды саламын. Бөлме температурасындағы алманы орта жағына қарай жіберсеңіздер болады сары майды. Енді кезекте манная крупаны саламыз. Ары қарай 100 грамм суымызды құятын боламыз. Тұрған отқа қоятын боламыз. Бізде алма қайнап, орташа отта қайнап, алманың бізге соғы шығатын болады. Енді крышкасын жауып қоямыз. Біз орташа отта алманы 20 минут көлемінде қоятын боламыз. Қазір қалай алманың суы шығады, соның барлығын сіздерге көрсететін боламын. Біз мұнда енді кезекте осындай шұңғыр таза ыдыс салып, осы ыдыстың ішіне алдын ала еленген ұнымызды саламыз. Келесі қамыр қопсытқышты салатын боламыз. Одан кейін қантымызды, осының бәрін салып алғаннан кейін венчиктің көмегімен осы массаны, құрғақ массаларды бәрін бір-біріне біріктіріп алатын боламыз. Мұны бізде құрғақ массаның барлығы осылай бірікті. Енді осы массаның бетіне жаңағы бөлме температурасындағы сары майымызды салып, сары маймен ұнды бір-біріне біріктіреміз. Осылай қолымыздың көмегімен, осылай мыжғылау техникасы арқылы. Бізде осылай песочный тесто болады.
Мұны бізде ұн мен жаңа сармаймыз бәрі бірікті осылай. Енді осы массаға жаңағы тұзымызды саламыз. Тұзымызды салып тағы да бір араластырып аламыз. Енді 2 тал жұмыртқамызды салып, ары қарай тағы да осылай мыжғылау техникасы арқылы біз жаңағы бір-біріне қатты жабыспаған песочный тесто жасайтын боламыз. Мұны бізде осындай комок-комок болған песочный тесто шықты. Бұл тесто өте дәмді болады. Кез келген пирогты осы тестомен жасай берсеңіздер болады. Мұны бізде тесто дайын. Мұны менде алма дайын болды, салмасы. Осындай масса пайда болады бізде. Қатты сұйық емес, қатты қою емес, орташа. Мұны енді газымыздың астын өшіретін боламыз отымызда. Менде мұнда 28 диаметрлі форма. Сіздер 24 диаметрлі формаға да жасасаңыздар болады. Мен мұнда көлем кішкене үлкендеу болсын деп осындай формаға жасап жатырмын. Енді мұны осы песочный қамырымыздың тең жартысын осы ыдысымыздың астына салатын боламыз. Мұны қамырды осы табамыздың астына орналастырамыз. Мен ешқандай да шетіне бортик жасамаймын. Барынша осы астына қарай осылай жаямын. Егер де сіздер менен кішірек осындай, менен кішірек табаға жасайтын болсаңыздар, ол бізде кішкене бортик шығарсаңыздар болады. Мұны барлық қамырды астына төсеп алдым. Енді жаңағы 4-5 минут көлемінде ғана суыған салмамызды, осы барлық салманы осының бетіне салатын боламыз осы қамырдың. Барлығын осылай тегістеп, барлық жерін жеткізіп аламыз. Жеткізіп төсеп шығатын боламыз салмамызды. Ортасында бізде манная крупа болғаннан кейін манка салмамыз өте сондай дәмді болады, крем тәрізді болады. Енді осы салманың бетіне осы қалған қамырымызды орналастырып шығатын боламыз. Дәл осылай мен жасаған сияқты осылай орналастырып шығыңыздар. Ешқандай да қамырды үстіне салып, үстінен басу керек емес. Дәл осылай себелеп шығамыз қамырды. Мұны барлығын дайындап алдым. Енді мен осы пирогты 180 градуста қызып тұрған пеште 25-30 минут көлемінде қызарғанша пісіріп алатын боламын. Мұны дәмін көретін боламыз. Өте керемет болып шыққан.
Нағыз шаймен ішетін пирог. Сондықтан да сіздер де жасап көріңіздер.